Айфон олимпиадасында қазақ елін бүкіл әлемге паш еткендердің бірі Алия Жүсіпова болды емес пе? Бұл Алия Жүсіпова өзінің жан жолдасы Екатерина Панченконың арқасында үлкен жетістіктерге қол жеткізді деп ойлаймын. Бисолтаға, ал сіз ойыңыз? Мен ойым, Алия Жүсіпованың сол ең жақсы не, сол тренерді жақынды болды. Өзінде қазір жақсы подготовка істеген ол. Вообще, біздің елінің көркем гимнастика көтерді, но дүниедің. Мен ойлаймын, Алия біздің олимпийский чемпионда болады Пекинде. Я құдай қаласа демерек. Бұл Алия Жүсіпованың осындай көптеген жетістікке жетуі жаттықтырушының арқасы. Ал олай болатын болса, ол келесі бейне сюжетімізде біз оның қандай мәртебеге ие болғандығы туралы айтатын боламыз. Олимпиада ойындарында көркем гимнастикадан қазақ елін әлемге танытқан Алия Жүсіпова еді. Арудың Греция сахнасында өнер көрсетуін миллиондаған жанкүйерлер тамсана бақылаған болатын. Дүбірлі додаға оңтүстік Қазақстан үмітті осы Алиямен байланыстырған. Алия Жүсіпова көптеген чемпионаттардың жүлдегері. 2004 жылы Афинада өткізілген олимпиада ойындарында елбасымыз өлкемізге келген іс сапарында 90 көшесі бойындағы жаңа үйден Алия Жүсіповаға пәтер кілтін табыс етті. Алияның өзі бұрыннан тұрғын үйді сыйласа немесе сатып алса деп қалайды екен. Ендігі пәтер жаттығулардан келіп демалуыма жақсы. Орталықта орналасқан, дейді Алия. Мне очень понравилось. Большое спасибо, конечно. Буду дальше тренироваться, стараться добиться больших успехов. И большое спасибо. Будем, конечно, приходить после тренировки, может, отдыхать. Мұндай күтпеген қуанышқа гимнастшының анасы да қуанышын жасыра алмай, алғысын жаудыртып жатты. Көп-көп рахмет айтам. Тақыласа, әйтеуір, ұдайдың сауық болсын қызымның. Әйтеуір, осы үйде тек қана тұл жақсылық бола берсін. Алияның қуанышына келе берей осы үйге жақсылық болсын. Облыс әкімі еліміздің мақтанышын айналған Алия Жүсіпованы әлемнің басты турнирінде сүрінбей, басын бейке көтеріп тамаша өнеріне алғыс білдірді. Ал оның ең жақын адамына айналған жаттықтырушысы Екатерина Панченконы тәлімгерін осы сайысқа дайындағаны үшін. Облыс басшысы келесі олимпиадаға дейінгі 4 жыл көзді ашып жұмғанша өте шығады. Сондықтан ендігі стартта қоржынымызға көркем гимнастикадан да олимпиада медалі болатындығына ниет білдірді. Алияның мұндай сайысқа деген толған энергия мен талпынысына қарап, Пекиндегі алтын міндетті түрде біздікі болады деп сенім білдіреміз.